Ал Караганды облысында жол апатынан екі адам көз жұмды және үшеуі жарақат алды. Қаза тапқандар Opel Vectra жүргізушісі мен оның әйелі алған жарақаттардан оқиға орнында тілге келмей мерт болды. Ал олардың 8 жасар қызы ауыр халде Абай ауданы Топар кентіндегі аурухананың жан сақтау бөліміне жеткізілді. Қазір дәрігерлер баланы аман алып қалу үшін барын салып жатыр. Қыздың миына ауыр зақым келіп, бірнеше жері сынған. Ал Toyota Highlander автокөлігінің екі жолаушысы түрлі жарақаттармен хирургия бөлімінде жатыр. Opel Vectra көлігінің 47 жастағы жүргізушісі алдын ала болжам бойынша алдындағы көліктен озып кету кезінде көліктің басқаруына ие бола алмай қалып, қарсы бетте келе жатқан 45 жастағы азаматтың басқаруындағы Toyota Highlander автокөлігімен соқтығысқан.